Привет, сәлем, сәлем, сәлем! Бүгін менің арнамда тағы да әдемі заттарды қайдан табуға болатынын екінші частын түсірейін деп жатырмын. Және бұл бізде эстетичный болады тағы да, но ол қайталанбайды деп үміттенемін, өйткені мен Тока Боканы қайтадан обновить етіп алдым, жазып алдым қайтадан. Ну, соған кіреміз. Сіздер көріп тұрған шығарсыздар, бұл жерде ең әдемісі дегенде, бұл жерде бізде осындай гүл және осындай әдемі бір заттар бар, лампа и осындай стакан. Бұлар маған қатты ұнады. Келесіде қарайтын болсақ, бұл жерде осындай ноутбук, иә, ноутбук және осындай, тоже осындай шамдар. И бұл жерде осындай мишка бар. Алдыңғыда көрсеттім ба, көрсетпедім ба, не знаю, алсаңыздар болады. И және осындай қағаздар бар, осындай несімен алсаңыздар болады тоже. Ресторан, екінші этажына кіреміз. Гүл и осындай бізде полотенцелар бар екен, осындай бір таяқшалар и гүл. Және бұл жерде қарасаңыздар, осындай әдемі киімдер бар, осындай стульчик. Кеш жерінде вообще күшті күшті заттар бар. Бұл жерде бізде осындай салфетка, осындай нан. Бұл жерде маған ұнап тұрған осындай собака, ит және осындай микрофон. И және тоже бұл жерде осындай сақина бар, ол тоже әдемі деуге болады. Ал келесі жер бізде тоже банк. Бұл жерде бізде ондай қатты заттар жоқ, өйткені мен алдында көрсеткен болатынмын. Бұл жерде бізде осындай, ой, осындай заттар, короче, осындай әдемі не, қағаздар, соларды алсаңыздар болады. Және осындай шәйнек. Ал уже оның ең соңғы 0-шы этажында бізде уже осындай конфеттер және осындай жетектердің ыдысы, алсаңыздар болады тоже. Хостың ішінде, бұл бізде хост болғандықтан, бұл жақта көп үйдің ішіне керекті заттар бар. Мысалға, осы жерде осындай жастықтар және орындықтар бар и және осындай гүлдер. Тоже осы жерде осындай картинде хат келгенде салатындар. Және бұл жерде бізде осындай сок, сулар бар және осындай, ой, осындай картинкалар бар. Әсіресе осы мынаны кухняға ілуге болады. Және бұл жерде қарасаңыздар, осындай картинкалар бар, өте әдемі. Және осы жерде лампочкалар бар. Келесі локация, ол бізде осы локацияны, оны көрсеткен шығармын деп ойлаймын. Ал келесі локация, ол бізде осы бірінші этаждағы локация. Ал бұл жерде бізде осындай гүлдер және осындай гүлдер, осындай и тағы осындай дейзи, короче, дорогтерді білесіздер. Осындай собачка бар, осы маған ұнады. Және осындай киім, фотоаппарат и осындай картинкалар бар. Және осы жерде тоже осындай фотолар бар и осындай кітаптар бар. И бізде осындай әдемі кітаптар бар тоже. Еще осындай ноутбук бар, тоже алғыларыңыз келсе, аласыздар. Және осындай бізде осындай, короче, атын білмейді екенмін, бірақ осындай заттар бар. Там екінші этаж. Бұл жерде сіздерге ұнады деп үміттенемін. Бұл жерде осындай бір не бар, почта сияқты ящик. И бағана осындай көрсеткенде осындай фото и осындай киімдер бар. Мынаны то просто ауыстыра салсаңыздар болады, егер мынандайды алғыларыңыз келсе. Мен бұл киімдерді обязательно алып кетемін. Бұл жерде, қарасаңыздар, осындай доширак бар, маған ұнады тоже. Ал егер қызық болып жатса, осындай бізде ойыншықтар бар. Осыны өйстіп салып алып, ішін ашып, коробкасына сала саласыздар, и все. Бізде осындай игрушкалар екен, әдемі и ерекше қайшылар. Айтпақшы, бұл жерде бізде осындай сағат бар и осындай сок. Келесі локация, ол бізде джунг. Бұл жерде бізде планшет, маркер, шам. Ну, бізде, білмеймін, осындай зат бар, су құясың өйстіп, и осындай банка. И джунглиге кеттік. Сіздер ойлап тұрған шығарсыздар, бұл джунглиге, бұл жақта қандай әдемі заттар болушы еді деп. Ал біз кеттік. Бұл жерде бізде осындай көбелек и осындай бал, осындай балдың құтысымен, и осындай төсек бар, и осындай газ. Көріп тұрғаныңыздай, бізде осындай зат жасауға болады. И осындай бізде не бар, и осындай жел беретін ше, и банктер бар тоже. А бұл жерде бізде осындай, ну, осындай не бар, атын айта алмай жатырмын. И ондық, мұны жасап алуға болады. И осындай симпатичный книга бар екен, кітап дегенім ғой. Осындай зат и фотосурет зат дегенде. Ал керек десем, бізде осы қыздың или ұлдың сөмкесінде осындай әдемі заттар бар екен, осыларды алуға болады. Келесі зат бізде отель. Бұл жерде бізде тоже кілттер. Қызығы, бұл жерде осындай шампуньдар бар или күннен қорғайтын заттар және киімдер, осындай купальниктер бар и осындай зубный паста, ай, тіс пастасы. Тоже бізде осындай сумке бар и осындай орамалдар и шай ішуге болатындай осындай заттар. И бізде осындай гүл бар, керек болады. Осындай оның ыдысы бар и таяқша. Видео бітті.